Ассалаумалейкум достар. Бүгін 5 наурыз 2023 жыл. Ақтаудағы автобазардамыз. Бағаларды бүгін біз білеміз. Сіздер қолдау көрсетіп, арнаға жазылып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Кеттік, қарайық. Мына жерден бастап қарайық. Ford Focus тұр екен. 4 миллионға дейді, 2011 жылға. Ассалаумалейкум. Қанша сұрап жатсаға? 1.800.000-ге. Қай жылға? 94. Жағдай жақсы сияқты ғой. Міне 94. Так, 702, 777, 66, 97 дейді. 1.800.000 сұрап тұр. Вообще. Гранта тұр екен мына жерде 2020. 4 миллион 900 дейді. Полная комплектация люкс. Бағасы қанша екен? 2 миллион 200 дейді. Бұл жерде Lexus тұр екен. 2007 жылға 7 миллион 300 дейді. Бұл жерде мұндай газель тұр. 2011 жылғы газель. Автомат мотор Lexus-тікі екен. Объем 3. Вложение вообще жоқ дейді. Берекелі машина дейді. 6 миллион 430 мың теңге. Былай көрінем екен. Автомат. Қасында Mercedes 2.2 11 миллион 200 мың теңгеге. Ол да жартылай грузовой, жартылай. 5 адамдық па? 5 адамдық ғой деймін бұл да. Тағы. Toyota Sienna 2004. 6 миллион 700 мың теңге. 223 мың. Пробег. Жөпті. Мына жерде Octavia бар. Шкода. 3 миллион 800 мың теңге 2008 жылы. Көріңіз бар ма? Octavia да жақсы машина негізі. Қасында тағы бір Octavia тұр екен. Мынаның бағасы қанша? 2 миллион 700 ба? Саудасы бар. Келсеміз дейді, механика 2006. Неше. Ана бар жағындағы автомат, но механика. Міне мына жерде Aveo тұр. Бағасы 3 миллион 500 мың теңге 2014 жылға. Hyundai Герц дейді. 2008 жылғы Hyundai Герц. Газ, бензин, запас, кондиционер, автозавод, камера заднего вида, Ева Полики, Android дейді. 4 миллион 200 сұрап тұр. 2008-ге.
Қымбаттау емес пе? Максиматор. Екі миллион 200 дейді бағасы. Міне телефон нөмірі. Механика екен. Зафира бар мына жерде. Бағасын жазып тұрақ. Так, 2005. Міне Hyundai Sonata бар. 2 миллион 100 дейді, объем 2. Қарайық. Тағы не бар? Матиз бар екен. 2013 жылға 1 миллион 300 дейді. 378, 507, 76, 83. Миллион 300-ге. Lexus тұр екен. Ассалаумағалейкум. Қанша сұрап жатсаға? 2 миллион 700 дейді. Бензин, полная комплектация 2013, 2 миллион 700. Бұл жерде Mazda бар екен. 1.8. Миллион 400 бағасы. Mazda 626. Миллион 400-ге. Алты жүз жиырма алты. Коробка механика 90 жылға. Газ дейді. Ур бар дейді. Мотор капремонттан шығыпты. 300 мың теңгеге саудасы бар дейді. Ой, өлмейтін машиналар ғой. Спят күтір екен 2003 жылға. Газ бензин. Жағдай жақсы. 4 миллион 800 келісім бар дейді. Toyota Avensis 99 жылға 2 миллион 700 мың сұрап тұр. 1.6 объем. Мына жерде Opel тұр екен. Миллион теңге дейді. 93 жылы. Телефон нөмірі қараңыз. Міне телефон нөмірі миллион теңгеге. Opel. Бұл да бір өлмейтін машиналардың бір. Салон таптаза дейді. Жағдай жақсы екен. Достар, мына жерде Saab деген автокөлік тұр екен. Saab Aero. Aero ма? 9.5 дейді. 2000 жылға 3 миллион 200. 2.3 турбо келісімі бар дейді. Турбина. Турбина дейді. Состояние смотри сам дейді. Автомат. Бензин. Газ жоқ қой аға? Бар. Газ бар, газ да бар дейді. Міне телефон 701 125 25 99 срочно торг. Saab деген көлікті жақсы көретін адам болса, Saab та жақсы көлік дейді негізі.
Міне артына қарағанда. Бұлардың кузовтары да мықты сияқты. Мықты көліктердің бірі. Волга тұр екен. 2003 жылға миллион теңгеге. Миллион теңге. Opel Astra G 1.8 4,5 миллион сұрап тұрды. Мына бағасы. Так, одан кейін двенашка 850 мың теңге сұрап тұр. Бензин раз таможен депті. Бұл жерде Opel Vectra тұр. Простой мотор дейді. Объем 2, 1,5 миллионға. Vectra B 96 жылғы. Именно осы Vectrалардың сүйегі мықты. Ушастик дейді ғой. Мына жерде тағы бір Зафира бар. Зафира 2000 жылға объем 1.8 2 миллион 600 ге дейді. Жақсы состояние. 2 миллион 600 ге жақсы сияқты бұны. Қазақ учет. Мына жерде тағы біреу отыр. Зафира. Бұл 2001 жылға бағасы 3,5 миллион дейді. Телефон номері көріне ма? 707 666 84 12 газ бензин. Kia Shuma деген тұр. 2003 жылғы автомат 1.8 2 миллион 300 келісім бар дейді. Сыртқы көрінісі. Автомат. Бұл жерде газель бар. Бұл жартылай 5 адамдық, жартылай грузовой жаңа аты қалай екен? Цилиндрометалл ма? 2 миллион 200 ге. Осындай газель. Nissan Primera 1 миллион 400 ге. Объем 2. 747 985 70 20.